Петропавлда қоғамдық талқы тудырған іс бойынша үкім шығарылды. Тергеу болжамы бойынша 29 шілде күні 19 жастағы жігітті түнгі клуб алдында Темірлан Бектас пен Қайрат Аушахманов деген екі айыпталушы соққыға жығып оғатқан. Тергеу материалдары бойынша Темірлан Ерболға екі рет оғатқан. Келесі күні жалғасын тапқан төбелеске қақтығушы тараптар қаруланып келген. Нәтижесінде 20 жастағы қала тұрғыны атыс жарақатын алған. Дәрігерлер оның аяғына ампутация жасауға мәжбүр болған. Петропавл туралы айтып берсең. Петропавл жақсы қала. Адамдары да жақсы. Аса үлкен қалада емес. Тағы не айтуға болады? Мұнда бала кезімнен тұрам. 97 жылдан бері. Қазір біз... Мен туып өскен ауданға бара жатырмыз. Сол жерде туып өскеп. Аяғымнан 2017 жылдың 30 шілдесінде айырылдым. Сол күні жұмыстан кейін бірге жатқатын достарыма бардым. Аз уақыт сонда болдым да, бір кезде үйге жинала бастаған едім. Сол арада жігіттермен керісіп қалып, атыстан сол аяғым жараланды. Оны ампутация жасауға тура келді. Мені балалар отбасылық ауруханасына жеткізді. Жедел жәрдемді шамамен 3 сағаттай күткен шығармын. Содан көп қан жоғалттым. Арғы дүниеге кетіп қала жаздадым. Шұғыл түрде аяқты ампутация жасауға мәжбүр болған. Себебі бұлшық етім жаншылып кеткен екен. Дәлірек бұлшық етім емес, дізенің бүгілер тұсы. Мынау мысалы бүгілген жер болса, оқ мынанда жеріне тиген. Қатты қиналдым, бірақ өзімді тез қолға алдым. Себебі қолдаушыларым көп болды. Меніңше қолдау сезіну біреуге қажет екеніңді білу өте құнды нәрсе. Аяғымнан айырылған алғашқы күннен ақ мен ата-анамды сабырға шақыруға тырыстым. Олар үшін қатты уайымдадым. Кешке қарай мен жұмыстан келіп үйде болып тамақ істеп жатып деп жатқан кезде звондап айтты, что братишкам келіп солай Ерболдың это больницаға түсіп тұр, реанимацияда жатыр, жағдайы өте нашар деп. Сосын біз бәріміз бардық больницаға, бардық, бізді көрсетпеді, Ерболды. Бұл кезде бұл балаға операция жасап жатыпты. Ну, операция көп уақыт болды, операция. Содан бізді солай кіргізбеді. Бұл солы реанимацияда деді екі күнде жатты, содан кейін ғана. Мен естіген кезде мен өзімнің жағдайым өте нашарлап қалды. Просто уже жылай-жылай көз жасымда таусылды. Просто мен ойлағанда жоқпын, что баламның осылай аяғынан айырылып қалатыны жастайынан. Әлі бұның болашағы алда ғой. Сол әлі де қазір жылайтында күндерім болады. Но Ерболым молодец. Аллаға шүкір. Өзінің несімен мен қазір чемпион Қазақстана болып жатыр. Бұл келгенде уже машинамен олар уже тосып отырыпты, екі машинамен болыпты. Ерболдар бір машинамен келген, Ербол машинеден бірінші түскен ғой, қасындағы жолдастарын айтып, вы посидите, я просто поговорю, сөйлесейін деп. Только машинеден түскенде олар сразу ата бастапты. Сонда сол аяғына тиіп отыр ғой баламның. Мен ойлағанда жоқпын дейді, что олар сразу дейді. Тем более балалар ойнап жүрген жерде дейді, олай атып дейді, кісілер жүрген жерде олай істейтіндерін деп дейді. Мен вообще ойлаған да жоқпын деп дейді. Әкешелерінің тәрбиелері дұрыс.
не тәрбие бермеген, қымбат мәшін сондайлармен жүріп отырады көшеде жүріп. Дискотекада көрінгендерге тиісіп, анда-санда естисің ғой по новостям. Ана Бектасовтар, Аушахмановтар выкупились, шықты. Сол Бектасовқа не берді, условно Аушахманов выкупился. Этот Иисусым мен олар қайтадан тағы да уже по другому делу қайтадан тағы да түсіп атыр. Ата жен қалай қабылдады? Әпкемнің айтуынша, әжем сол оқиғадан кейін инфаркт алыпты. Атамда қатты күйзеліске ұшыраған. Ол үнемі жылауға болмайды дейтін, бірақ сол кезде өзі жасын тия алмай қалды. Оған дейін өзінің әлсіздігін еш уақыт көрсетпеген кісі. Қиын болды мен өмір қупалы келін балам деп айтқанда. Ондай болатын білген де жоқпын, түсіме де көрген жоқ. Ондай жағдай болатын. Ата сауырып атқан сол кезде оны антожы. Тез қайтып кетті. Күн ауырғанын несіне қарамай. Сол үш айдан кейін атасы қайтыс болды, үстісіне болды. Қайғы деген. Атасы қалай қатты нетті бұл баланы. Не тәрбиеледі, кәдімгідей, ер бала болсын, үш жасынан атқа отырғызып солай. Мал жайлайтын, бәрін істейтін. Мен картоп арсатын, ошым үй шаруасына көңді болдым. Ол ер тұлғалы азамат болатын. Мені үнемі ұрсатын. Жайдан жай ұрыспайтын әрине. Бірақ қатты ұстайтын еді. Атқа отыруды оны жегуді үйретті. Сонда да дұрыс жеге алмайтын. Сонда қанша көрсетем саған, қолыңнан тіпті ат жегу де келмейді деп ренжитін. Бірақ кейін үйрендім. Сосын тағы бір нәрсе есімде, жұмыстан келгенде мені атқа отырғызатын. Көңілге онша емес боп келсе, бір ерекше айғырына отырғызатын. Құлап қалмас үшін аттың жалын қысып ұстап алатын едім. Жарақаттан кейін қиындықтар болды әрине. Бірақ мен жаңа болмысыма бірден бейімделе бастадым. Берілмейтіндігімде бірден айттым. Менің өміріндегі ұстаным солай, оңайлықпен берілмеу. Әлхамдулиллах, тірі қалдым. Тіпті керісінше маған тағы бір мүмкіндік берген үшін Алла Тағалаға ризамын. Одан кейін мен жаттығуларыма кірістім. Бір жарым аптадан кейін мен үйге оралдым. Себебі ауруханада жатқым келмеді. Мына аулаға шығып, қолды бүгіп жазып, кеуден жерден көтеріп жаттыға бастадым. Қалай болғанда да бұл сынақтың өзі саған жігер береді екен. Содан спортпен айналысқым келеді. Адамдарды шабыттандыру үшін, күшті болу үшін. Жаттығуға келдім.
Бұл грэплинг. Ауырту, қылғындыру тәсілдерін қолдануға болады. Мұның ішінде барлық спорт түрі үйлескен, дзюдо, самбо, еркін күрес, бәрі аралас. Қылғындыруға болады, тек ұруға болмайды. Грэплинг шахмат ойынына ұқсайды. Қадамыңды алдын ала ойланып отыру керек. Мәселен, бір тәсілің іске аспаса, келесіне көшіп, ұпай жинақтаудың амалын ойластыру қажет. Тек физикалық күштің арқасында жеңу мүмкін емес. Техника жағына мұқият болу міндет. Көп нәрсе соған байланысты. Біз әне анау жігітпен жаттығамыз. Ол маған үнемі көмектеседі. Мен осы спорт түрлерін әдейі таңдадым. Әр залға барып жүрмес үшін. Бұл мен үшін хобби деуге болады. Дима, біздің жаттығып жүргенімізге қанша болды? Бір жыл болды. Бір жылдан көп емес. Жаттықтырған ұнайды. Бұл қабілет болашақта академия ашуыма керек болады. Барлығына арналған ешқандай шектеу жоқ. Академия ашқым келеді. Бұл менің жоспарым. Бірақ паралимпиадалық ойындарға қатысып, медаль әкелгеннен кейін ғана жүзеге асырғым келеді. Мына медальдар Партпро. Жарақат алғаннан кейінгі күресте иеленген. Партпро 7. Міне, екінші орын. Мен бұл кезде екі салмақты күрестім. 71 және 66 келіде. 71 келі салмақ бойынша, үшінші орын 66 келі бойынша екінші орын иелендім. Ал мына медальді жақында алдым. Ерекше өзі. Қостанай облысында грэплингтен солтүстік батыр турнир өткен болатын. Мен онда 3 тартысты жеңіп, 4-сінде жеңілдім. 8.2 ұпай жинадым. Ал мынаны парашаңғы жарысынан жеңем. Паралимпиададан қазақстандық медальдар ішіндегі жалғызы осы. Бірінші орын иеленгем. Алғашқы жарыста 3-ші орын иелендім. Екінші жарыс спринтті жүгіріп өткенде 2-ші орын алдым. 5 шақырымдық дистанцияны жүріп өту бойынша 1-ші орынды жеңдім. Джиу-джитсудан да медальдар бар. Менде көбінде қазақстандық медальдар. Облыстық жарыстардан алғандарым да бар. Мынау бар айтпақшы. Грэплинг бойынша қазақстандық турнир өткен болатын. Мұның аты PWW. Грэплинг бойынша бірінші тартыстар сағат 10-да басталды. Менің тартысының кезегі таңғы сағат 4-те бірақ жетті. Әрине жеңілдім. Киманосыз мысалы. Келесі күнінде өз тартысының кезегі түнгі сағат 2-де жетті. Ол жерде 3-ші орын иелендім. Сондай ақ Грэплинг Федерациясының жүлдегері Қанат Алин жеңіске деген жігерім үшін мынандай чемпиондық белбеумен марапаттады. Бұл белбеу негізі тек бірінші орын иегерлеріне Advantage категориялары кәсіпқойларға беріліп жатқан болатын. Біз Талдықорған қаласында өтіп жатқан Грэплинг бойынша Қазақстан чемпионатындамыз. Енді көреміз, барымызды кілемде жайып саламыз. Арамыздағы ең мықты жеңіске жетсін. Лайықты күшті қарсыластар өте көп. Қиын болады әрине. Бірақ әркімді кіспетті менің өз күресім бар. Мұндағы әр қатысушы жеңу үшін келген. Бұнда бізде жаттығу болып жатыр. Қолынан келген барлығын жасайын. Көреміз енді. Жеңіске беттеліп отырмын. Бұл жерде әрбір ұпай маңызды. Финалға дейін 3 жекпе-жек өткізу керек. Қарсыластарды жай жеңу жеткіліксіз, дұрыс техника қолдануға жет. Өйткені олардың физикалық мүмкіндіктері көбірек.
Бірақ менің де кемшіл тұстарыммен қатар өз артықшылықтарым бар. Мұнда Қазақстанның түкпір-түкпірінен жиналып отырмыз. Ешкім жеңісті оңайлықпен бермейді. Әркім соңына дейін күреспек. Ерболды Инстаграмнан білем. Тұла бойы, тұнған мотивация. Өмірдің кей сынақтарына қарамастан, қиындықпен күресіп, жеңу керектігін күнде дәлелдеп жүрген адам. Көпшілік келгі меніңше, қасықтан ауырзат көтермей жүрген жігіттер келгі. Ербол расымен де мықты. Марат Балаев сияқты мотиватор тұлғаны қазақша нұсқа сияқты. Мен Ерболдың күрескенін өз көзімен көрдім. Залда оған барынша қол шапалақтады. Былай қарап тұрсаң, дені сау 12 мүшесі түгел адамдардың өзі оның деңгейіне жете алмай жүр. Ал оның мүмкіндігі шектеулі. Бірақ шын мәнінде ол емес, біз шектеуліміз. Қалауымыз, ұстанымдарымыз, әрекетіміз соған дәлел. Ал Ербол нағыз ержүрек, тума чемпион. Ол үшін қуаныштымын, мақтан тұтамын. Қарсыласымен бір клубтан біз деуге болады. Оның есімі Жарқын Майқышев. Бұған дейін де кездескенбіз. Ол кезде де жеңілгенмін. Қазір міне тағы жеңіп тұрмын. Оның жасаған әдісіне аяғым төзбеді. Өте қауіпті болатын бол. Ал негізі Жарқынға соңына дейін күрес аяп беріле салма деп бірден айттым. Лайықты күрес болды, лайықты жеңіс. Мен мұнда маған жеңісті сыйлау үшін келгенім жоқ, жеңісім солай болу керек болған. Демек көбірек дайындаламын. Басысы еш қашан тоқтамау керек, тек алға. Жеңіс бар болғаннан кейін жеңіс те болады. Қолымнан келген бәрін жасадым, бір Аллаға аян. Менің бір білерім, паралимпиадалық нәтижелеріңізді көрсетер болсаңыздар, сіздерді қолдайды. Спортпен айналысу керек деп санайын. Тіпті өмірден, ешбір саладан, бизнестен өзіңізді таппаған болсаңыз, спортқа келу еш уақытта кеш емес. Спортпен айналысып, әрдайым күшті болу керек. Физикалық тұрғыдан күштілікті айтпаймын, жалпы іштей жігерің мықты болу керек. Әрине, күрес мен үшін хобби. Бірінші орында паралимпиадалық спорт түрі тұр. Пара шаңғыдан жарыс. Спортшының психологиялық деңгейдегі дайындығы ол жаттығуға алғаш келгенде-ақ басталады. Біз онымен сөйлесеміз. Өзін психологиялық жағынан даярлау үшін алда қандай жұмыс күтіп тұрған айтамыз. Неге дайын болу керек дегенде, кейбіреулері келіп, жоқ, менің қолымнан келмей, жасай алмайым дейді. Себебі әлдебір физикалық шектеулері бар. Біздің паралимпиадалық спортта әрқайсымыздың өз шектеуіміз бар. Біреудің көру қабілетін нашар, келесі біреудің қимыл тірек аппаратында ақау бар. Енді біреуде БЦП. Әркімде ол өзіндік кластарға бөлінеді. Мотивацияға жету бұл өзіндік мансап жолы меніңше. Жақсы нәтижелер көрсетсе, болашақта жақсы қаржымен марапатталып отырады. Сондай-ақ, өз елінің намысын қорғау бұл өте маңызды. Есімім Александр.
парашаңғы жарысымен айналсам. Паралимпиадалық спортқа 2011 жылы алған жарақатымнан кейін келдім. Жалпы паралимпиадалық спортқа адамдар әлдебір зақыммен келеді. Оның да түр-түрі бар. Қимыл тірек аппаратында, көру қабілетінде, арқасында деп бөлінеді. Мұнда әлдеқашан жарақат алғанына, әйтпесе шектеулі болып туылғанына қарамастан спортпен айналысатын адамдар жиналған. Енді өз арамызда бәсекеге түсеміз. Соған қарамастан арамызда жақсы достық, қарым-қатынас орнаған. Енді әрине бірге жаттығамыз, ақылдасамыз, араласамыз. Барлығымыз бәсекелес емес біз әрине. Әркімнің өз классы бар, мұнда сен бәсекелессің бе, серіктесің бе, маңызды емес. Барлығымыз жақсы араласамыз. Ербол қалай? Ербол жақсы жігіт, болашағынан үлкен үміт күттіреді. Өте жігерлі. Қандай да бір жаттығу берсең, бұл жұтпай орындайды. Әркімге өзіне сай арнайы қиындық деңгейі таңдалады. Мақсат дұрыс жаттығу. Мұнда жаттығу тегін. Кім келсе де бәрін тәптіштеп айтып берем. Қандай жұмыс болады, нендей дайындық керек, тағысын тағы ақпараттар. Сосын ақырындап дайындыққа кірісеміз. Қатты салмақ түсірмей жаттыға бастаймыз. Содан кейін адамның жағдайына қарап жаттығу деңгейін өсіреміз. Осы кезеңдерден кейін Қазақстан чемпионатына, Қазақстан кубогына қатыстырамыз. Сол жақта көрсеткен өнеріне, нәтижелеріне қарай одан да деңгейі жоғары жарыстарға жолдама алады. Өмірім одан кейін өзгерді. Мақсаттарым өзгерді. Енді онымен қоса жоспарларым да түрленді. Ондай оқиғадан кейін өмірдің өзгеруін заңдылық деп санаймын. Өзгеше ойлай бастайсың. Бір досың алғаш рет жаттығуға келген есінде. Сол кездегі сезім маған кейін баяндап берді. Айтуынша, қолы әлде аяғыма ауырған екен. Бір кезде жаттығу залына бір аяқтап сен кіріп келгенде өз ауырымды ұмыт кеттім, өзімді бірден жиналып жаттыға бастадым дейді. Осы кезде алғаш рет күресе бастағанда жігіттердің көбі мені аяп күресетінде көрінеді. Сосын оларға жоқ жігіттер, бұлай болмайды, мен мұнда аяныш сезіну үшін емес күресуге келдім. Бұл спорт, олай ететін болсаңдар мен өспеймін деп ашық айттым. Болған жайтты өзім үшін сынақ деп білем. Және менде оны абыроймен өткеріп жатқан сияқтымын. Ақырын болса да сенімді нық қадаммен мақсаттарыма жақындап келем. Осылай иншалла бәріне жетем деген ниеттемін. Бастысы мен тірімін, бақыттымын. Ең бастысы мен ешнәрсеге өкінбеймін. Тек қана алға жүріп келем. Алладан басқа ешкімнен, еш нәрседен қорықпаймын бұл өмірде. Мен сынбадым, мойымадым. Жалпы өмірде қалай сүретінім өте маңызды. Соңында бәріміздің баратынымыз арғы дүние. Сондықтан осы өмірде Алла берген қабілетті дұрыс пайдалануымыз міндет. Әр адам өз басына түскен қиындыққа мойынсыну керек. Әрине, бұл сынақ деп ойлаймын. Әрине, алғашқыда қатты уайымдадым. Бірақ әр адам меніңше мұндай жарақаттан соң өзіндік ішкі күйзелістен өтеді. Десе де оған төтеп беру керек. Өзіме келер болсақ, барынша төтеп беріп күресіп келемін. Әр күн мен үшін күрес. Қандай жағдай болмасын,
ештеңеге өкінбеу керек. Керісінше бар соққыны қабылдап алу керек. Ең бастысы өзіңе деген сенім болу керек. Ештеңеден қорықпай, тек алға жылжу керек.